Ассаламу алейкум. Астана аптаны қорытындылайды. Біз мына мәселені сараптаймыз. Елбасы мәртебесі туралы заң күшін жойды. Назарбаев әулетіне енді тықыр таянама. Астанадағы ЛРТ 600 жылдан кейін ғана өз-өзін ақтайды. Заңгер бюджет бүрін сүлікше сорып жатқан жобаның масқара тұстарын аршып берді. Елде оқу ақысы тағы қымбаттауы мүмкін. Онсыз да шықпа жаным шықпа деп әрең күн көріп жүргендер балаларын қалай оқытпақ. Елбасы мәртебесі туралы заң күшін жойды. Парламенттің бірлескен отырысында депутаттар Назарбаевты ерекше статусынан айырып тастауды қолдап дауыс берді. Осылайша экс-президент өзіне беріліп келген түрлі артықшылықтар мен жеңілдіктерден айырылып отыр. Ал Назарбаев әулеті қарапайым отбасыға теңестірілді. Елбасы мәртебесі туралы заңда Назарбаев пен оның отбасы қылмыстық жауапкершілікке тартылмайтыны, қудаланбайтыны, мүліктері мүлдем тәркіленбейтіні жазылған еді. Тіпті банктік есепшоттарын тексеру ешкімнің құқы болмаған. Енді мұндай артықшылықтар болмайды. Депутаттар демократиялық қоғам құруға бет алған елде жеке топтардың билікті меншіктеуіне жол берілмейді деп кесіп айтты. Қазақстанның демократия мен плюрализмге бет алып терең саяси трансформация жасау кезеңінде жеке топтардың билікті меншіктеуге жетелейтін қандай да бір тетіктерге жол бермеу маңызды. Сондықтан Қазақстан Республикасы мәжілісінің бір топ депутаттары халықтың басым көпшілігінің сұранысын ескере отырып аталған заң жобасын ұсынды. Өз кезегінде жаңа Қазақстан депутаттық тобы аталған мәселеге қатысты конституциялық сотқа жүгінді. Ақыры өзгерістерді сөз еттік қой. Онда біле жүріңіз, шетелден әкелінген автокөліктерді заңдастыру 23 қаңтарда басталады. 1 шілдеге дейін жалғасады. Ішкі істер министрлігі жарты жыл уақыт беріп отыр, көліктерді бастапқы тіркеуден өткізу үшін 200 мың теңге төлеу керек. Ал бөлшек күйінде жеткізіліп, кейін Қазақстанда құрастырылған көліктер заңдастырылмайды. Құзырлы орган өкілдері мұны осы бастан ескертіп отырмыз дейді. Оларды тек бөлшек түрінде ғана саудаға шығаруға болады. Қазір елде тап осындай жолмен құрастырылған 5000-ға жуық көлік бар екен. Автокөліктерді заңдастыру кезінде мынау арнайы тіркеу орындарына біздің Қазақстан Республикасының азаматтары онлайн және офлайн түрде арызбен хабарласуына болады. Көлікті тіркеу кезінде автокөліктің иесі өз арызын жазып, сонда өзінің төлқұжатымен бірге келіп, автокөліктің техпаспортын, жаңағы не болмаса тіркеу туралы куәлігін бірге сол жерге алып келіп, содан кейін сол жерде тіркеу пунктінде ол автокөлікті біз барлық тіркеу нөмірлерінің сай келетінін тексереміз. Ол жерде біздің қызметкерлер, полиция қызметкерлері соның бәрін тексеретін болады. Ел арасында қызу талқыға түсіп жатқан тағы бір заң бар. Енді қоғамдық орындарда боқтаған, бейпіл сөз айтқан адам 69 мың теңге айыппұл төлейді, немесе бір айға түрмеге қамалады. Заңға осындай өзгерістер енгізілген. Бірі мұны қолдайды, өйткені адамдар арасындағы конфликт негізінен осы боғау сөзден басталады. Ашуға булығып тұрған адам әкеден боқтап жіберуі, анасына тіл тигізуі әбден мүмкін. Осыдан барып жанжал соңы төбелеске ұласады. Мұндай кикілжің кезінде жарақат алып жатқандар бар, тіпті кейде қайғылы жайттарға куә болып қаламыз. Осының барлығы эмоцияны игере алмаудың кесірі. Бір ғана бейпіл сөз бір кейде бірнеше адамның тағдырын өзгерте салады. Осы тұрғыдан алып қарағанда заңмен шектеу дұрыс шешім. Енді бірі мұны абсурд деп жатыр, өйткені заңда нақты анықтамалар көрсетілмеген. Мәселен, бір адам екіншісіне тіл тигізсе, қорласа, жазалануы керек. Ал ешкімге қарата айтпай, белгілі бір жағдайға байланысты сәтсіздікке орынып қалса, эмоцияға салынып боқтап жіберсе, айыппұл төлеме осы тұрғыдан алып қарағанда ойға қонбайтын дүние деп жатқандар бар. Сосын бізде кейінгі уақытта түсіріліп жатқан түрлі сериалдарда боғау сөз қолдану құдды бір трендке айналып кеткендей ме дейсің? Әсіресе интернет ресурстарында көрсетіліп жатқан жастар арасында танымал сериалдардың қай қайсын алып қарасаңыз да аузына ақ ит кіріп көк ит шығып жатқандарды байқайсыз. Оларға жаза қолданыла ма? Аружан Серік анықтап көрді.
Аузыңызға абай болыңыз, айтпесе қалтадан қағыласыз. Қоғамдық жерде боғауыз сөз айтсаңыз, айыппұл төлейсіз. Мөлшері 69 мың теңге. Болмаса, 30 күнге қамауға алады. Мұндай өзгеріс халықты екіұдай пікірге қалдырды. Ал бейәдеп сөздерді фильмдер мен сериалдарда емін еркін қолданып жүргендерге қандай шара қолданады? Балағат сөздер үшін жауапкершілік заңнамада бұрыннан көзделген, енді тек күшейтілді. Айыппұл 4 есеге, ал қамау мерзімі 2 есеге артты. Бекітілген заң алдағы наурыз айынан бастап күшіне енеді, ал қоғам бұл жайлы не дейді? Жастар арасында қазіргі кезде қоғамды көп қой, далада келіп жатады, неше түрлі боғауыз сөздер айтады. Мен тек көзқарасым жақсы. Адам мәдениет жағын дамыту керек қой. Мәдениет рухани жағы жақсы болса, адам бір-бірімен дұрыс сөйлескен дұрыс па негізі? Боғауызсыз. Қалтаға тоже қарау керек сияқты енді. Иә, тым көптеу сияқты маған. Бірақ наказание болған дұрыс. Мүмкін бізді сонда біз тәрбиеге келетін шығармыз. Иә, пікірлер сан алуан. Журналист Мұхтар Түменбай мұндай шектеу орнатуды абсурд деп санайды. Фейсбук парақшасында боқтық сөзге салынған тыйым екі ойлы күйге түсіргенін, нақты қай кезде айыппұл салынатыны жайлы анықтамаларға жетекенін жазды. Мысалы, біреу әкеден боқтайды, екіншісі шешесіне тіл тигізеді. Не үш әріпке барып қайт деп жібереді. Содан барып өкпе төбелес пышаққа не қаруға жарымасы басылады. Осы тұрғыдан қарағанда оң шешім бе дейсің. Ал екінші жағынан біздің қоғамда ішке ашу толғанда оны бір боқтап шығару, сөйтіп шер тарқату әбден бойға сіңген әдет болған. Одан арылу керек те шығар, бірақ өмір сүру эмоциямен күресудің құралына айналған. Бұл әдеттен адамдар оңайлықпен құтыла қояр ма екен? Әлемде боқтамайтын ұлт бар ма жалпы? Меніңше, мұндай шекте орнату абсурд. Заң бекітілді. Қанша қарсы болғанмен артқа шегінер жол жоқ. Дегенмен заңды іске асырмас бұрын зерттеуді талап ететін шаруа ғыруар. Боқтық сөзге қай сөздер жатады, қайсысы жатпайды. Олардың жіктелімі, типологиясы, тілі қандай болады. Сұрақ көп, жауап жоқ. Сол себепті нақты тізім керек. Бұл іске құқық саласынан бөлек тіл мамандарын да тарту керек. Бұл жерде өте үлкен жұмыс жатыр. Яғни тек қана қазақша емес, орысша сөздердің бәрін тізіп, оның мағынасы қандай, оның не мағынаны білдіреді деген секілді. Әсіресе қазақ тілінің ерекшеліктері тікелей боқтық сөз болмаса да, ол астарында боқтық сөз болып тұратын сөздер болады да, астарланып. Оны да қарастыру керек. Әйтпесе ертең сіз мынандай штраф салам деп оны ешкімге дәлелдей алмайсыз. Өйткені штрафтың көлемін көріп тұрмыз. Өте көлемді және жаза да ауыр. Сондықтан ертеңгі болатын дау дамайды қазірден мынау бұлақтың басынан тазартып реттеп алу керек. Боқтаған адамның бәріне бірдей айыппұл сала бере ме деп ел біраз түсінбей дүрлікті. Әлеуметтік желіні де шулатты. Кейіннен жауаптылар нақты жауап берді. Егер де адам мысалы көлік от алмай қап өзінен өзі енді жынданып эмоциясын шығарып ататындай жағдайда главный жаңағы боғауыз сөз немесе қандай да басқа түкіру деген сияқты ерсі әрекет қалған жанындағы адамдарға ыңғайсыздық туғызбаса. Өйткені көпшілік адам сіздің боғауыңызды естігісі келмейді. Сондай жағдайларда кәне жауапқа тартылатын болады. Әрбір өтініш бойынша полиция қызметкерлері дәлелдемелер жинайды. Бұл азаматтардың өтініші, куәгерлердің айғақтары, сондай-ақ құқық бұзушылықтың аудио бейне түсірілімі қажет болған жағдайда сарапшының қорытындысы болып табылады. Құқықтық бағаны сот береді. Түсінікті, бұдан кейін сәлде болсын тәртіп орнар, бірақ жасы мен кәрісі жарыса көретін, контексті былапыт сөзге толы фильм мен сериалдар ше, оларды не істейміз? Енді менің ойымша сол шығарған адамдарға жауапкершілік артылу керек, қайтадан сол өнімдерін сол нормативсіз лексикадан арылтып шықсын. Қанша шығын кетеді, ол олардың проблемасы. Өйткені олар халықтың аузының былғануына одан сайын үлес қосты. Танымал әнші Димаш Құдайбергеннің әкесі Қанат Айтбаев Фейсбук парақшасында отандық фильмдерді сынға алып, ондағы диалогтар тұнған боғауыз деді. YouTube арнасына жүктелген бейәдеп тілді кинолардың қаралымы миллиондап саналады. Өкіншісі, бұл өнімдерге танымал театр, кино актерлерінің де түсіп, өскелең ұрпақтың санасын улап, жастарды әдет пен ибадан қашықтатуға барынша үлес қосып жүргендерін көріп жүрміз. Кино ең мықты идеологиялық құрал. Фильм арқылы адамның санасын асқақтатып, рухани байытуға да, азғындатып, құлдыратуға да болады. Өте үлкен көлемде айыппұл салып, қатаң жазалауды осы саладан бастау керек. Жаңағы фильм түсіріп жүрген азаматтар мен, мәселе, мәдениет министрі
немесе ақпарат министр кездесіп, жігіттер бұлай жасау деген енді дұрыс емес, біз өзімізге ыңғайға келейік. Өйткені бұл жаңағы мен айтқанда сөз бостандығына шектеу болуы мүмкін. Яғни шығармашылық еркіндік. Бұл жағынан дұрыс емес негізі. Олар не түсірсе өзі біледі негізі. Бірақ енді өзі біледі екен деп жаңағындай тым қатты боқтықпенен рейтинг аламыз деп әрекет етпеу де керек. Сондықтан бұл жерде бір мәдениет өлшемі керек, бір мәмілеге келу керек. Адам деңгейіне байланысты. Мен боқтап берем ба контентті, жоқ әлде мәдениет түрде берем ба деген мәселен. Просто бойдағы ят деген нәрсе, бұл дұрыс емес деген нәрсе өзі адамның өзі ішінде болу керек деп ойлаймын. Белең алып бара жатқан мұндай арзан күлкі, бейпіл сөз, белден төмен әңгімелерге толы бейне контенттер болмаса деген ой. Ал бекітілген заң мұны реттейді деген үміт бар. Аружан Серік, Олег Федоров, Сарап Таймс. Әлеуметтік желіден біздің мемлекет түкіріктен де, бұғау сөзден де табыс тауып отыр деп әжуа қылғандарды байқап қалғанбыз. Шамасы тұрмыс қамыты әбден қажаған адамның айтқаны болса керек. Әлеуметтік жағдайын жақсарта алмай жүргендер наурыз айынан бастап өздерін банкрот деп жариялай алады. Қаржы министрі арнайы заң қабылданғанын айтты. Онда үш түрлі рәсім көзделген екен. Біріншісі, соттан тыс банкроттық. Оны тек банктер, микроқаржы ұйымдары және коллекторлық агенттіктер алдындағы қарыз бойынша қолдануға болады. Ол үшін борышкердің қарызы 5,5 миллион теңгеден аспау керек. Екінші рәсім, сот банкроттығы. Ал үшіншісі, төлем қабілетін қалпына келтіруге бағытталған, яғни соттың шешімімен әлгі адам қарызын бөліп төлеуге мүмкіндік алады. Оған 5 жылдай уақыт беріледі. Өзін банкрот деп жариялаған адам 5 жыл бойы ешбір жерден кредит ала алмайды. 3 жыл бойы оның қаржылық жағдайын тексеріп отырады. Сосын 7 жылдан кейін ғана өзін қайта банкрот деп жариялай алады. Қос бүйірден қысып тұрған қымбатшылықпен күреспесе, елде өз-өзін банкрот деп жариялайтындар саны күрт көбейетіні анық. Былтыр инфляция 20%-ға дейін өсті, теңге небәрі бір жылда 7%-ға құлдырады. Импорттық тауарлардың бағасы шарықтап тұр. Сауда сөресінде тұрған заттардың кейбірін ғана өзімізде шығарамыз, қалғанын өзге елдерден алуға мәжбүрміз. Қысқасы, үкімет қымбатшылыққа қарсы тұра алмады, сөйте тұра ел экономикасы өткен жылы 3%-ға дейін өсті деп есеп береді. Тапқан таянғаны азық түліктен арылмай жатқан Бұқара қайтеді. Амалсыз кредит алады. Былтыр банктер 14 триллион теңгеге жуық несие беріпті. 7 миллиондай адам қарыз алған. Бұл сұмдық статистика. Осыдан ақ елдің қазіргі жағдайын бағамдай беруге болады. Жығылғанға жұдырық. Елде оқу ақысы да қымбаттағалы жатыр. Вице-министр мұны жоққа шығармады. Қазір бір студент университетте білім алу үшін кемі 500-600 мың теңге төлейді. Мұның ата-аналарға әжептәуір салмақ екені анық. Содан әлгі студент үйдегілерге салмақ түспесін деп қосымша жұмыс істеуге тырысады. Кейде жеңіл жолмен ақша табуды ұйғарады. Оның соңы қандай жағдайларға ұласып жатқанын өзіңіз де білесіз. Бұған қатысты біздің де айтарымыз бар. Сонымен үкіметтегілер биыл инфляцияны 2%-ге дейін төмендетуге тырысамыз деп қалды. Бұдан жұрттың жағдайы жақсара қояма. Рабиға Бақытжанқызы әңгімелейді. Елімізде 119 жоғары оқу орны бар. Оның 47-сі жекенің қолында. Студенттердің саны 600 мыңнан асады. Солардың жартысынан көбі ақылы бөлімде білім алады. Осы көрсеткіштен ақ жұртшылықтың оқу ақысы қымбаттамасын деген базынасын түсінуге болады. Былтыр қазақстандық жоғары оқу орындарының барлығы дерлік оқу құнын кемі 10%-ға өсірген. Себеп елдегі инфляция 14%-ке артқан. Сондықтан университеттер сол көлемде оқу ақысын өсірген. Примерная цена за обучение где-то миллион. Оқу ақысы шамамен 1 миллион теңге. Бұл қомақты қаражат. Екінің бірі миллион төлеп, оқи алмайтын мойындауымыз керек. Және бұл мемлекеттік оқу орнында емес. Жекеменшік. Ректор, университет құрылтайшысы аздап оқу ақысын төмендетсе жақсы болар еді. Себебі қазір халықтың жағдай жақсы деуге келмейді. Мәселен, бір отбасында бір ғана бала емес. Егер көп балалы отбасы болса тіпті қиын. Оқу ақысының қымбаттығына байланысты басқа білім сапасы төменде оқу орнын таңдауына тура келеді. Немесе мүлдем оқи алмауы мүмкін. Қазіргі қалыптасқан жағдайда дипломсыз қайда барып жұмыс істеуге болады? Оқуым ақылы. 240 мың жылына төлеймін. Бірақ бізде басында бірінші курста бізде 180 болды. Біз басында 180 мың төлеп, екінші курста бізде 240 мыңға көтерді. Біз бүкіл студенттермен байша айтқанда біразы қиналды, себебі кейбір ата-аналар жұмыс істейді, ал кейбір студенттер ата-аналар жұмыссыз қалды. Өз
айтсам болады, баласын қамтамасыз ете алмайды. Университет басшылығы жылына бір рет оқу ақысын көтеруге құқылы. Әсіресе жеке оқу орындары сырттан шақыртатын профессорлар көп болған сайын ақысында шарықтата алады. Сондай-ақ бағаның өсуі сол аймаққа шығындарына байланысты өзгеру мүмкін дейді сала мамандары. Дегенмен оқу ақысына қатысты нақты ақпарат айтуға әлі ерте. Жазға қарай белгілі болады. Біз өткен коллегияда осы жоғары оқу орындарының ректорларына үшін сүретінде айттық. Осы жыл баға өспесін деп. Себебі қазір білесіз өзіңіз елімізде біраз өңірлерде жағдай, экономикалық жағдай ауыр болғанда байланысты. Осы біз бағаны ұстап отырмыз. Бірақ ол баға өзгеру өзгермеуі ол әр университеттің өзінің несі бар, академиялық политикасы бар, сол академиялық неге байланысты, саясатына байланысты өзгеру мүмкін, бірақ министрлік оны қолдамай отыр. Аған ретте аламыз, біз бағаны шектеу қоямаймыз, біз ондай. Министрлік былтыр 68 мың грант бөлген, биыл 88 мыңға көбейтпек. Педагогикалық және техникалық мамандықтарға басымдық беріледі. Бізде жаңа педагогтар керек бізге, мектептер ашылғанына байланысты. Және инженер мен IT мамандықтарын, ақпараттық технология мамандықтарын. Сол үш бағытта біз көптеген гранттар несін көп береміз. Астана қаласында оқитын Әлібек Токишев бұл жайтпен келіспейді. Айтуынша, жылдан жылға ұлттық бірыңғай тестілеуден өтудің өзі мұң, оған қоса гранттар саны аз деп налыйды. Вы знаете, я вот сам обучаюсь на юриста, как я уже сказал ранее. Сіз білесіз бе, мен болашақ заңгер мамандығында оқып жүрмін. Мені оқуға түсетін кезде грантты жеңіп алу өте қиын болды. Ұлттық бірыңғай тесттен өтуде оңай болған жоқ. Онымен қоса грант та аз бөлінді. Мен оқуға түскен жылы құқық юриспруденция мамандығына шамамен 100 грант бөлінді. Ол Қазақстан бойынша 100 грант. Ол өте аз деп ойлаймын. Министрлік гранттар санын көбейтсе деген ұсынысым бар. Ал қалалық мәслихаттың депутаты, колледж директоры Ләззат Мұратқызы мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалып жатыр деп есептейді. Тек насихатталу төмен деген пікір. Өзі басшылық ететін колледжде кәсіптік білім тегін беріледі. Олар жоғары сұранысқа ие. Тек сол мамандықтың мәртебесін көтеру керек дейді. Мәселе мемлекет тарапынан гранттың берілген немесе берілмегендігі емес. Мәселе осы мамандық алып шыққан мамандардың кәсіби біліксіздігінде. Кез келген мамандықта оның әмбебап, кәсіби деңгейі өте жоғары, бір өте шебер маман болса, ол ешқашан жұмыссыз қалмайды. Ең қажетті мамандықтар бұл қарапайым жұмысшы мамандықтар. Сол сантехник дейміз, сол жа тігінші дейміз, наубайшы. Бүгін наубайшы, жақсы наубайшыға сұраныс өте үлкен. Менің ойымша қарапайым жұмысшы мамандықтардың рейтингісін, абыройын беделін көтеру қажет. Мәселен, ұстаздар дейміз, мұғалімдерге жеке статус берілді. Сол сияқты жұмысшы мамандықтарды ынталандырып, жеке статус берілді. Олардың жалақысын өндіріп, мемлекет тарапынан қолдау қажет. Қысқасы, қымбатшылық қарапайым халықтың қалтасын қағып жатыр. Сонда да көштен қалып қойғысы келмей, өзінше тырбаңдап тіршілік кешуде. Қиындықтан қайтсе құтыла аламыз. Бір білетініміз, басшылар есепті кезеңде жалған ақпарлар беруді тоқтату керек. Әйтпесе, қағаз жүзінде жұмыспен шын мәнінде іс-әрекет бір-бірімен қабыспай, оның зардабын тағы да қарапайым халық тартатын болады. Рабиға Бақытжанқызы, Бағлан Жанғозин, Сараптаймыз. Әлгінде жоқшылықтың кесірінен кейбір жастар жеңіл ақша табуға жең түре кірісетін айттық қой. Содан құмар ойындардың құрбаны болып жатыр. Елде 350 мыңдай адам азарттан арыла алмай тұңғиық түбіне түсіп кеткен. Бұл тек тіркелгендер ғана, ал тасада қалып қойғандары тіпті көп шығар. Бір өзі зардап шегіп жатқан жоқ. Өзімен бірге отбасын, жақындарын, балалары мен ата-анасын да ертіп жатыр. Бір ғана шалт қадам бүтін бір әулеттің түбіне жетеді. Әріптесім Мөлдір Жақан 50 миллион теңгесін бәске тігіп, ақыр соңында жер сипап қалған тұрғынмен тілдесті. Құмар ойынның кесірінен бәрінен айрылған. Дүние мүлкі әп сәтте көзден ғайып болды. Қазір өзгелер осыдан сабақ алсын дейді. Өкінет, әйтеуір дер кезінде мамандарға қаралған. Ойын құмарлық адамды шыңырау түбіне тартады. Ондайларды науқас деуге болады. Психологтар құмар ойынға құныққандарды қалыпты өмірге қайтару оңай емес дейді. Бұған мемлекетте көңіл бөлу керек, айтпесе отбасындағы проблема асқына берсе ұлттың да түбіне жетіп тынады. Түрін жасыруды өтінген Қуат есімді жігіт құмар ойындарының құрбаны. Айтуынша оны бұл іске дос итермелеген. Спортқа қызығушылығы басым жігіт студент кезінде бәстіге бастапты. Алғашында 1000 теңге, кейін 5000 теңге салған. Уақыт өткен сайын тігетін сомада өсе береді. Құмарлықтың жетегінде жүріп 50 миллион теңгесінен қалай ұтылып қалғанын аңғармай қалған. Біраз қиындықтар болды, оқудың ақшасын ұтылдым, оқудан шығып қалған жағдайым бар. Сол уақыттан бері есептегенде бір 40-50 миллиондай теңге ұтылдым ғой. Букмекерлік конторларға кредиттер алдым банктен,
микрокредитный организацияларға жүгіндім. Олардың бәріне қанша қарыз болдым. Автокөлігімді ломбардқа қойдым, сөйтіп уже өз-өзімді вообще қадағалаудан, контроль жасаудан вообще айырылдым ғой. Өздігімен ойын құмарлықты жеңе алмайтынын түсінген Қуат арнайы 16 орталығына баруды жөн көреді. Бүгінде ол дертінен айыққан, казино мен букмекерлік кеңселерден пайда таппайтынын түсінген. Әке, мен шешеме звондадым, айттым. Осылай да осылай, жағдай осындай, мен қоя алмаймын дедім өзім. Оның алдында да біраз жерлерді көрдік енді. Емшілерге апарды. Емделіп, таза өмір сүремін, дұрыс жолмен өмір сүремін десеңіз, емделуге ешқашан кеш емес. Құндылықтың барлығы өзгерді, көзқарас өзгерді. Елімізде орта есеппен 350 мың адам құмар ойынның құрбанына айналған, әрқайсының орташа қарызы 10 миллион теңгеден асады. Бүгінде ойын құмарлық қоғам дертіне айналды. Бұған жұртшылық алаңдаулы, мұның себебін бос уақытын тым көп болумен үйдегі тәрбиенің ақсап тұрғанымен байланыстырады. Басқа істейтін шаруалар жоқ па? Пайдалы жұмыс істесін. Ертеңгі күнді ойлап, бір саналары жоқ. Адамдарға тез-тез ақша істеу керек қой. Кредиттері бар. Долг бар. Ауру ғоз, ауру адамдар болып кетеді онда. У меня много знакомых, которые сейчас на данный момент. Менің ойын құмар таныстарым өте көп. Қазіргі жастардың санасын ақша улаған. Қанағат болмаған соң бәстігуді құмар ойында табыстар тұрудың мүмкіндігі деп көреді. Құмар ойынмен бәстігуге асыл дінімізде рұқсат етілмей, тол адамдар арасында дұшпандық тудырады делінген. Сондай-ақ құмар ойынан түскен табыс та харам. Шариғатта үлкен күнәлер немесе ауыр күнәлер деген категория бар. Бұл соған кіреді. Құран кәрімде Құран құмар ойыны арақпен, балгерлікпен қатар айтылады. Шайтанның ісі деп келтіреді. Қоғамның ыдырауына, рухани құлдырауына себеп болады. Ойын құмарлықты әр адам әр түрлі жолмен жинет. Бұған кемінде 2 айдан 9 айға дейін уақыт кетеді дейді мамандар. Человек не в состоянии отслеживать возможные негативные последствия своих действий. Құмар ойын ойнайтындар алғашқыда мұның артын неге апаратын түсінбейді, олардың бойын қызығушылық билейді. Әрине, олар бір мезетте бұл дертті жеңе алмайды. Кейбір адамдарға қоғамнан оқшаулануға тура келеді. Ем алғандармен байланысымызды үзбейміз. Заңгерлер елімізде құмар ойындарға толығымен шектеу жоқ екендігін айтады. Мәселен, казино мен ойын автоматтары бар залдардың қызметіне тек Қонаев қаласы мен Ақмола облысының Щучинск ауданында рұқсат етілген. Бірақ бұл талап толық сақталып отырмағанға ұқсайды. Қазақстан Республикасында ойын бизнесі туралы заң бар. Ойынға құмар азамат өз қолымен жеке өзі ойынды қызметін көрсететін мекемеге арызданады, өтініш білдіреді. Өз еркімен осы құмарлық ойындарға шектеуді сұраймын. Қолын қояды. Сөйтіп тапсырады. Құмарлық ойындарға шектеу тізбелері бар. Реестр дейді оны. Соған енгізеді. Егер ойын құмар адам өз еркімен өтініш жасамаса, оның туыстары әрекет қабілеттігін шектеу туралы сотқа немесе полицияға арыз бере алады. Тек дәлел келтірсе болғаны. Арнайы тізімге енген адам құмар ойындарға 6 айдан 1 жылға дейінгі уақыт аралығында жолай алмайды. 2022 жылы құмар ойындар мен бәстігу саласында қызметтер көлемі 456,2 миллиард теңгені құрады. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 8 есе көп. Құмар ойынның құрығы тым тереңдеп бара жатыр. Қармағына түссен сытылып шығу оңай емес. Бастыға телек жұрт мұны ермек немесе спортқа жан күйерлік санауында. Мөлдір Жақан, Игорь Волох, Әсет Еленбаев, Сарап Таймс, Алматы. Елде жұмысы жүргендер саны 450 мыңнан асады. Әлі де сол 5% шамасында. Ел үкіметі түрлі жобаларды жүзеге асырамыз. Мыңдаған адам екі қолға бір күрек табады дейді, бірақ қол қусырып отырғандардың қарасы сонда да азайған жоқ. Содан қайтеді, жұмыс деп басқа мемлекетке кетеді. Осыдан 4 жыл бұрын Оңтүстік Кореяға табыс табамын деп кеткен отандастарымыз әлі де табылған жоқ. Анасы шар құрып талай іздеген, бармаған жері баспаған тауы жоқ, бірақ одан түк шықпады. Қазір ол елде 37 мыңнан астам отандасымыз бар, дені жалданып жұмыс істейді. Табысы жақсы, көбірек ақша табам деген оймен бөтен ортаға барады, осылайша тәуекелге бел буып отыр. Кейбірі із түссіз жоғалып жатыр. Тек Оңтүстік Кореяға кеткен отандастарымыз ғана емес, басқа елдерге барған қандастардан да хат хабар ала алмай отырғандар бар. Мерей Қалиасқар жалғастырады. Исламбек Қазбеков Қарағанды облысы Жаңарқа ауданының тумасы. Шығыстанушы мамандығын бітіре сала шетелдерді аралап көп тіл білуге құлшынды. Былтыр 8 қыркүйекте 25 жастағы жігіт Дубайға демалуға кетіп, артынша сонда қытайлық компанияға жұмысқа орналасып тұрақтап қалған. Отбасына апта сайын хабар жеткізетін ол соңғы рет қызы мен достарына 27 желтоқсанда хабарласып, түсініксіз жайттарды ескертіп үлгеріпті. Соны жіберген кезде мен соның геолокацияны көріп қалдым. Сосын соның расшифровкасын аштырдым. Сонда жаңа остров Ниама болып тұрды.
Мен содан күдіктендім. Ол даже Таиландқа кеткен күнде де, ол остров Мьянмада не істеп жүр. Неге өшіп қалады? Негізі тірі деп ойлайым, просто ойлайым. Бұларға жаңағы компания ақша төлемей қалды ма деп тұрмын. Оларды қамап отыр, ұстап отыр насильно. Либо связь жоқ жерде, вообще интернет жұмыс істемейтін жерге апарған. Брат, осы вот долетели. Бангкок, дейсін, Бангкок. Исламбек пен Таиландтың астанасына 23 жастағы Жара Сейіткәрім жеткен. Ол да қыркүйекте Дубайға нәпақа табу мақсатында кеткен. Сонын біз Дубайда екен деп ойлап жүрдік, ақша салмады. Жұмыс болмай атыр, жұмыс болмай атыр. 28 декабр күні сағат 4:00 сөйлестім. Бәрі нормально, папа мен билет алып, мен шығам. Бір-екі күнде шығатын болдым деді. Қайтамын деді. Ама ақыл балам онда дедім, аэропортқа барғанда ақша салып жібересіздер деді. А жарайды, болып мақыл дедік. Соны связь болмады. Место положениесін жіберген, онда бір остров екен дейді, біз білмейміз оны. Енді балам тап берсін. Мен баламның Исламбек видеосын салып үлгерген. Біз Бангкоктан өтіп баратырмыз, біз осы жерде келіп істеп атырмыз, бірақ бұл жер маған ұнап тұрған жоқ. Өйткені біздің айлығымызды бермей атыр. Бізді алдап алып келді, даже ең соңында, ең соңғы хабарласқан кезде телефонымен жағы паспорттарын алып қойған балалардың. Мен күндізде түнде де ұйықтап отырған жоқпын, өйткені бұл жерде біреулердің қатысы бар деп ойлаймын. Исламбек пен Жарастың ата-анасы құзырлы органдарға, оның ішінде еліміздің сыртқы және ішкі істер министрлігіне балалардың жоғалғанын жөнінде өтініш жазған. Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияровтың айтуынша, Исламбек Қазбеков пен Жара Сейіткәрім оңтүстік шығыс Азияның алтын үшбұрышы деп аталатын аймақта еңбек құлдығына түскен. Двое наших граждан пропали. Өткен жылдың 90 айының соңында олар Таиландтағы елшілігімізбен байланысқа шықты. Олардың ата-аналары да тауып беруімізді өтінді. Не айта аламыз? Бұл бірінші рет емес. Дәл осындай жағдай осыдан бірнеше ай бұрын тағы бір азаматымыздың басына түскен. Бұл жолғы жағдай тіпті күрделі. Отандастарды іздеу жұмысына мемлекеттік органдармен қатар үкіметтік емес ұйымдар да атсалысуда. Ситуация непростая. Онда тек Қазақстан емес, басқа елдердің де азаматтары бар. Сондықтан мәселен кешен түрде шешу қажет. Екі азамат бойынша мәселе Таиландтағы елшіліктің бақылауында. Олар былтыр консулға хабарласқан. Алайда биыл жоғалған екі азаматтан хабар жоқ, мәселе оң шешім табады деп ойлаймын. Осы орайда шетелге табыс іздеп баратын азаматтарды барынша абай болуға шақырамыз. Жұмысқа бармас бұрын келісімшартпен мұқият танысқан абзал. Шетелге шықпас бұрын жұмыс визасы, келісім шартымен жұмысқа шақыру қағазын түгендеп, бүге-шүгесіне дейін тексеру қажет. Жұмысқа жүгінестен бұрын ол жаңағы жұмысқа қабылдайтын жұмысшылардың барлығын тексереміз. Жаңағы резиденциясын сұраймыз, шынымен де сондай жұмыс берушілер бар ма, то есть шетелден осы Қазақстаннан азаматты қол астына ала ма, то есть соның барлығын тексерген соң, то есть нақты қауіпсіздігіне 100% гарантия берілген соң бірақ жұмысқа жібереміз. Исламжан мен жаңағы Жарастың қателігі ол тексермеді компанияның. Қай жаққа баратынын білген жоқ, кіммен жұмыс істейтінін білген жоқ, қандай мамандықта істейтінін білген жоқ. Қос азаматтың ата-анасы тәжірибелі заңгер Мейірман Чекеевке жүгінген. Ол өз кезегінде өтініштермен танысып, прокуратураға арыз тастап, қылмыстық іс қозғау керек дейді. Бұл кісілер ауызша барған, жазбаша ешқандай өтініш түсірмеген көрінеді. Тәжірибе бар. Алдында бір қарындасымызды сол жақтан алып келген екен. Қазір сол тәжірибені де мен зерттеймін. Мүмкіндігінше сол тездетеміз. Қай жолы болса да ең оңай, ең тез жолымыз таңдаймыз. Исламбек пен Жарас үш күн бұрын амалын тауып байланысқа шығып, өздерінің түрме іспетті кампусқа қамалған хабарлап үлгерді. Айтуларынша оларды басқа компанияға сатып жібермекші. Осы жерге өзен жағасымен келсе болады, негізі Таиландтың несімен солдаттармен сөйлесіп ше. Сосын бір жолата бәрін жабу керек болатын. Он түрлі елдерден шыға алмай жүргендер. Үйдегілерге біз амалғанына бұл жақта тиіспейді деп ұрмайды, не істемейді, уайымдамасын ол жағынан. Просто жаңағыдай ақшаға кетіріп тұр. Соңында бастықпен не істеп кішкене алдына қайтамын дегенді қайтармай қойып, комнатаға алып тастаған ғой телефонсыз. Бәрі жақсы мамаларға айта салып, бәрі нормально деп, аман есен деп. Аман есен, 12 мүшесі сау екеніне сенейік. Бізде бар мәлімет бойынша Исламбек пен Жарасты іздеп табуға Интерпол да жұмылдырылған. Мұқым елдің тілегі отандастарымыздың елге оралып, ата-аналармен қауышуы. Мерей Базарлы, Мөлдір Жақан, Сарап Таймс.
Бүгін сенат сайлау өтті. Мәслихат депутаттары жасырын дауыс берді, оған 3000-нан астам адам қатысты. Сайлау учаскелері таңғы 10-да ашылып, дауыс беру 1 сағаттан кейін басталған. Саяси аламанда 55 үміткер бақ сынады, кандидаттардың 95% өзін өзі ұсынған. Оларға қандай талап қойылды дейсіз ғой? Үміткерлер ел азаматы болу керек, соңғы 10 жыл Қазақстанда тұруға жет, мемлекеттік қызметтегі жұмыс өтілі 5 жылдан кем болмауы тиіс, сосын жасы 30-дан асқан болуға жет. Елде сенат депутаттары жанама сайлау әдісі арқылы сайланады, оған тек мәслихат депутаттары ғана қатысады, тұрғындар дауыс бере алмайды. Сайлау нәтижесі алдағы бір аптаның ішінде жариялануы керек. Астана қаласынан түсуімнің негізгі себебі 20 жылдан аса осы қалада тұрып жатырмын, тек қана тұрып жатқан жоқ, өздеріңіз сияқты журналистер сияқты бүкіл мәселелерін кезінде осы микрофон құшақтап көтеріп жүрген мәселелер көз алдында қаланың тұрылуы, қандай мәселелер толғандырады, елдің жай күйін қалай нақты шешімдермен шешуге болатындығын журналист ретінде де, қоғам белсендісі ретінде де көріп біліп жүрмін. Сондықтан да осы бағытта көп проблемаларды шешуге өзімнің бір үлесімді қоссам деген ниетпен осы сайлауға түскен болатынмын. Аманат партиясы жаңа жобаны іске қосты. Енді тұрғындарға құқықтық көмек көрсетіле бастайды. Пилоттық жоба Атырау облысында бастау алған еді. Партия төрағасы Ерлан Қошанов өңірге барып, базынасы бар Бұқарамен кездескен. Білікті заңгерлер оларға тегін кеңес берді. Жылдар бойы қордаланып қалған мәселелерін оңтайлы шешіп беруге жәрдемдесті. Құқықтық көмек партиялық жобасы шеңберінде заңгерлер сотта, қылмыстық қудалау органдарында және тағы басқа жағдайға азаматтарға өкілеттік етеді, арыз талап толтыруға, өзін қорғауға көмектеседі. Одан бөлек тұрғындарға қаржы және құқықтық мәселелер бойынша түрлі кеңес береді. Бастамашы топ әрбір өңірді аралап, осындай кездесулер ұйымдастырмақ. Жасыратын жоқ, бізде қоғамда азаматтардың біріншіден құқықтық және қаржылық сауаттылығы көп жерлерде әлі төмен. Сондықтан біз Аманат партиясы құқықтық көмек жобасын бүгінгі қолға алдық, бірақ шалғайдағы ауыл тұрғындарының бәрі бірдей кәсіби көмекке қолын жеткізе алмайтыны да шындық. Сондықтан осы жоба аясында партиямыздың заңгерлері ауыл-ауылды аралап, халыққа арнайы құқықтық көмек көрсететін болады. Әділдік пен заңның үстемдік құру осындай нақты істерден басталу керек. Аманат партиясы осыған дейінде бірқатар жобаны жүзеге асырған еді. Жер аманаты комиссиясы жер-жерді аралап, шаруалардың шымбайына батқан мәселелерді шешіп келеді. Миллиондаған гектар шабындықты, егіндік жерлерді халыққа қайтарып беріп жатыр. Ауыл аманаты комиссиясы шалғайдағы елді мекендердің еңсесін тіктеуге атсалысып келеді. Ауылда кәсіп бастаймын, ауылды өркендетем деген азаматтарға көмектесіп жатыр. Азық-түлік бағасын қадағалап жатқан мониторингтік топтар жұмыс жүргізуде, олар да бағаның негізсіз көтерілуіне жол бермейді. Жай жапсары қазір сұхбатта айтылады, тізгінді әріптесім Саят Жүкенге берем. Армысыздар ағайын, бүгінгі сұхбатымызды бастаймыз. Хабарымызға келгеніңізге алғыс айтамыз, қош келдіңіз. Аманат партиясы енді көптеген жобаларды қолға алып отыр. Соның бірегейі жер аманаты жобасы. Осы жобаның әлеуметтік-экономикалық әсері жөнінде қазір не айтуға болады? Мемлекет басшысына тапсырамасымен, Тоқаевтың тапсырамасымен заңсыз алынған жерлер, одан басқа пайдаланбайтын жерлерді, бұларды мемлекеттің оралу, одан кейін кәсіпкерлер керек адамдарға соларға беру үшін сондай бір ұсыныс берген. Яғни ол арқылы Аманат партиясының аймағында сондай комиссия құрылды. Ол комиссия қазір міне осы жылы, осы 20 маусым айында құрылды. Осы жылдың маусым айынан 11 аймаққа қатысты. Ол комиссияның ішінде мәслихат депутаттары, мәжіліс депутаттары, ауыл шаруашылық министрінің өкілдері, юристтерді, блогерлер кірді. Енді сол арқылы жүрген комиссия арқылы қазір осы маусым айынан бері 3 миллион гектар жер үкіметке қайта қайтарылды. Оның ішінде енді былай айтқанда жайылым 2 миллион 800 мың гектар, егістіктер 100 мың гектар и
шөп шабу 500 000 гектар. Яны бул яны экономик кандай әсәр әкелет дигәндә сорап атызды. Яны булай айтканда бул җирләр экономика термин бар. В не в экономическом обороте дигәндәй. Булар пайдасы юк. Я. Одан бері булар налог төлемейді. Естләре. Одан бері тагы да бер булар қасында пашняларға дұрыс егіп жатқан пашняларға зиян келтіреді. Ол жерде де сорняк өседі. Ол жерде жерлерге де сой. Иә, қасында егістік жерде сорняк өседі. Сосын фитосанитария деген болады. Онда неше түрлі болезнь растений дегендей болады. Солар өсімдіктердің ауруы. Өсімдік аурулары. Бұлар сондай да жердің жаңағы тозуы, иә, тозуы, ескіруі, иә, сондай деградация ұшырауы. Мынау қасында тұрған дұрыс егіп жатқан егістіктерге зиян келтіреді. Енді осы жоба ары қарай қалай жалғасады деп ойлайсыз? Бұдан халық қандай пайда көруі? Одан міне енді қазіргі бұл пайдаланылмаған жерлер, елге заңсыз берілген жер, ол енді дұрыс пайдаланатын кәсіпкерлерге беріледі. Ол енді экономикалық бағытқа кіреді. Одан енді салық түседі. Одан енді сол өндіріс шығарып жатқан адамдар пайда көреді. Енді былай айтқанда жұмыс орны ашылады. Жер демек бір айналымға түседі. Иә. Экономикалық табыс әкеледі. Халықтың жаңағы талап орны болады. Жұмыс орны болады. Иә. Бюджет енді былай салық арқылы ақша түседі. Жақсы, енді алдағы уақытта соның бір әсерін нақты көреміз. Ол бір цифрлық сондай мөлшерде көрінеді деген ойдамыз. Себебі енді бұл жобаның басталғанына да біраз көп уақыт болған жоқ қой. Енді екінші сауал, ауыл аманаты жобасы. 7 жылда 1 триллион теңге бөлу көзделіп отыр. Осы жобадан біз қандай нәтиже күтеміз? Осы жобадан дұрыс айтасыз, 100 жылда 1 триллион теңге бөлінеді. Бұл енді бұл бірінші экономик пайда 300 мың жаңа орын ашылады. Одан арқылы дербес шаруашылықтар, мұны айтқанда 50% легальный предпринимательство кіреді. Олар ертең шағын бизнеске кіреді. Одан басқа бұлар енді дұрыс енді дұрыс салық төлейді. Одан басқа жұмыс орны ашылады. И мынау үкіметтің беріп жатқан пайдаланатқан жақсы программаларға олар кіре алады. Заңды бағдарламаларға қатысылады. Бұл енді бұның қандай жақсылығы бар? Мұнда микрокредит береді оларға 2.5% мөлшерінде. Бұл былай айтқанда өте льготный, арзан кредит болады. Ол кредитті 7 жылға дейін алады. Оның ішінде былай айтқанда өзінің несі болады, льготный уақыты болады. То есть біргеті 3 ай ма 4 ай льготный условия төленеді. Сосын бұл жайда бұлар алған кепілдік микрокредит алған кісілер кооперация құра алады. Кооперация құрса, бұларға да тағы да бір көмек болады. Онда әлеуметтік социальный кооперация бойынша бұларға лизингға техника береді. Техниканы жалға береді. Енді былай айтқанда лизинг. Енді ауылдағы бизнес жетілу керек, даму керек. Енді осы жобаны жүзеге асырған кезде қандай ерекшеліктерге, механизміне бір көңіл бөлу керек сіздің ойыңызша? Ғалым ретінде бұл көңіл, бірінші мен ойлаймын, бұл микрокредитті енді беретін это оны мынау жұмыс істеп жатқан азаматтарға беру керек, жас кәсіпкерлерге беру керек, жаңа ашылған шағын бизнеске беру керек. Соларды таңдау. Сосын осы енді бұл енді 1 триллион теңге это ауыл шаруашылығы, ауыл елге барады, потому что бізде қазір ауыл елінің жұмыскерлерін көбі мынау дербес жұмыскерлерін жалақысы табысы аз, көбі айтқанда бір 90 мыңға да жетпейді. Енді бұлар осы микрокредит алғасын, өзінің шағын бизнес ашқасын, олардың былай айтқанда табысы да көп емес, көп еледі. Иә. Енді үшінші жоба, бүгінгі сұхбатымыздың соңғы сауалы, құқықтық көмек жобасы қолға алынды осы жақындағында. Осы жоба туралы сіз қандай ойдасыз? Қандай нәтиже күтеміз? Қалай қатысады?
Бұл да жақсы, бұл да көбінесі шалғай тұрған ауылдарға арналған көбінесі құқықтық өзін қорғау нелерін тетіктерін жасай ма? Білмейді, защиты дегенде айтады ғой. Сосын финансовый неграмотность айтуға болады енді. Көп білмейді, бізді қазір 500-ден астам кредит алған азаматтар бар. 500-ден астам? Да, 500 мыңнан емес пе? 500 мыңнан астам, кешіріңіз. 500 мыңнан астам кредит алған, төлей алмайтын азаматтар бар. Мен ойлаймын, соның ішінде осы жаңа айтқандай финансовый неграмотностьпен білмегендер, дұрыс санамаған, өзінің бюджетін дұрыс санамаған сондайлар бар. 500 түгел емес, оның ішінде бар соларға. Бұларға енді бұны қалай дұрыс ондай болмау үшін айту оқыту керек. Бағдарлама бойынша айтады, айту керек. Возможность осындай, бұдан артық алу. Қарыздың, алудың сауаттылығын үйрету керек. Ал егер жаңа қарыз алып, содан бір құқықтық көмек қажетті адамдар бұған жүгіне ала ма, осы құқықтық көмек жобасына? Бұл да. Мысалы, банкроттық туралы. Жеке банкроттық деген дүние бар. Бірінші наурыздан бастап енгізді бұл программа банкроттық. Бірінші қаңтар ма? Бірінші наурыз. Наурызда басталды. Енді сол ойлаймын, көбінесі қазір юридический білмегесін коллекторский компаниялармен соттасып отыр, басқа кредитормен соттасып отыр. Мен ойлаймын, бұл бағдарлама бойынша бұларға дұрыс түсінікті айтады, қалай дұрыс не дейтін, қалай бұны мәселе қарыздан құтылудың жеңілдетудің жолдарын көрсетті. Енді бұл тек қана жаңағы бір бағыты ғана секілді, бұдан бөлек көптеген сондай құқықтық мәселелер көп қой. Соның бәрінде қамтиды деген ойдамыз. Енді бүгін біз көрермендерге айтпағымыз, осы егер құқықтық заң бойынша сауалдарыңыз болса, осы құқықтық көмек жобасына арқа сүйеп, өздеріңіздің сауалдарыңызды жолдасаңыздар, хабарлассаңыздар болады. Енді бүгінгі сұхбатымызды қорытындылай келе сізге алғыс айтамын. Осындай елге пайдалы, керек ақпарат бөліскеніңізге алғыс айтамыз, жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Біздің сұхбатымыз аяқталды, бірақ хабарымыз ары қарай жалғасады. Астанада ЛРТ салуға белгілі адамдар мүдделі болып отырған болуы мүмкін. Қаржыгер Расул Рысманбетов бұл жоба әу баста шикі болған еттейді. Егер жол жүру құнын 500 теңге деп есептеген күннің өзінде құрылысқа кеткен шығынды тек 150 жылдан кейін ғана өтеуге болады. Яғни жоба өз-өзін ақтау үшін бір жарым ғасырдай уақыт кетеді. Ал егер оған күрделі жөндеу жасалатын болса, тіпті 6 ғасырдай уақыт жұмсаймыз. Бұл ақылға қонымсыз дүние дейді қаржыгер. Қайткен күнде де қала билігі ЛРТ-ні салып бітіруді көздеп отыр, өйткені оны сүріп тастау тым кеш. Осыған дейін қыруар қаржы жұмсалған. Сосын қаншама уақыт кетті. Біз тілдескен қаржыгер ЛРТ бағандары орнатылған жер телімдері кімдерге тиесілі болғанын анықтасақ, құрылысқа нақты қандай адамдар мүдделі болғанын білу қиын емес дейді. Осы қалпымен енді жұмыс істесе 100-150 жылдың ішінде орны толады ақшаның. Астана деген енді жел бар, қар бар, күні бар, сондықтан капиталды жөндеу енді ең құрғанда 5 жылдың ішінде бір рет капиталды ремонт жөндеу жасау керек. 400 жылдың ішінде енді орны толады ақшаның, немесе вообще 600 жыл. Биылғы қыс қатты болды. Әсіресе солтүстік пен шығыс аймақты буып тастады. Республикалық маңыз бар жолдар жабылды, әлі де қар басып қалған трассалары бар. Ұшақтар жиі кешіге бастады, пойыздарда діттеген жеріне уақытылы жете алмай жатыр. Коммуналдық қызмет өкілдері жолдарды қардан аршып үлгере алмауда. Шымкент жұрты тіпті көше мүлдем тазаланбайды деп әкімдеріне шағым айтып жатыр. Көк тайғақтан жол апаттары да жиілеген. Қазір теріскейде аяз біраз сынған сынды, бірақ оңтүстік өңірлерді қарып тастап жатыр. Қардың да жылдағыдан қалың түскені байқалады. Енді күн жылынғанда қалай болар екен деген уайым бар. Көктем келе белуардан су кешіп жүрмейміз бе деген күдік Ақбота Базарбай тізгін алады.
Жылдың басы боран, қалын қар, саршынақ аяздан басталды. Елімізде ауарайының қолайсыздығына байланысты 127 жол жабылды. Мыңнан астам көлік жолда қалды. Құтқарушылар мыңдаған адамды қауіпсіз жерге шығарды. Өңірлерде төтенше жағдай жарияланды. Ақтөбе облысында боранда қалған 8 адам құтқарылды. Оның бірі бала. Жолда қалған 146 адам жылыту бекеттеріне орналастырылған. Әйтеке ауданы Самар-Шымкент тас жолының 968 шақырымында адамдарды эвакуациялау қажеттілігі жөнінде ақпарат түсті. Оқиға орнына ауданды құтқарушылар жұмылдырылды. Құтқарушылардың көмегімен екі жолаушылар автобусы барлығы 35 адам Қарабұтақ ауылдық мешітіне эвакуацияланды. Өңірде күндіз ауа температурасы 26 градус аязды көрсетсе, түнде сынап бағанасы 40 градусқа дейін төмендеді. Көктайғақ кесірінен 100-ге жуық адам дәрігердің көмегіне жүгінген. Шынында да көп адам құлап жатқан, егде жастағы адамдар да бар, жас адамдар да келіп жатыр, жарақат алу көп қазір. Осы науқастардың ішінен барлығы жедел жәрдеммен келгені 33 науқас, өздігімен келген 52 науқас. Ал Қарағанды, Ұлытау облыстарында жоғалғандар да болды. Атпен шығып кеткен үш малшы боранда адасып үйлеріне қайта алмай қалған еді. Үсті-үсті жоғалғандарды іздеуге ауа райының қолайсыздығы кедергі келтірді. Полицейлер мен құтқарушыларға ауыл тұрғындары да көмектескен. Іздестіру жұмыстарына құтқарушылармен бірге ауыл адамдары да жұмылдырылды. Алайда боран мен қалыңғар кедергі келтіруде. Дала жолдарын арнайы техниканың өзі аршып үлгермей жатыр. Ал Жамбыл облысы Жаңатас қаласының тұрғындары бірнеше күн жылусыз, жарықсыз отырды. Ауа райының қолайсыздығынан бірқатар өңірде мектептерде сабақ тоқтады. Ал 27 градустан төмен температура орын алған елді мекендерде және осы аудандарда бұл 1-ші класс пен 9-ші класстың аралығындағы балалардың сабақ процесі тоқтатылды. Ал елордасы Астанада сынап бағанасы -33-ке дейін бар. Сабақтан барлық мектеп оқушылары босатылды. Тоқтаусыз жауған қалыңғар үйлерді басып, жолдар жабылып, тіпті тұрғындар жұмыстарынан кешікті. Толассыз жауған қарды тұрғындар күреумен әлек болды. Зейнеткер Тұрсын Жанбаев қалың қарды күреп шаршағанын айтады. Шығарып жатырмыз енді. Күші келгенше олар да шығарып жатыр енді мына қар шығаратындар. Біз осы жерге шығарып қоямыз, алып кетеді. Көпқабатты тұрғын үйлердің аулалары да қарға көміліп қалды. Көліктер кептеліп, жолға шығу қиындады. Жаяу жүргіншілерге де оңай соққан жоқ. Жігіттер жұмыс істеп жатыр. Үлгере алмауда, себебі қардың көлемі көп. Ал бұлай жаман емес жұмыстары. Мысалы, мен тұратын жақта қар тазаланбаған. Үйіме әрең кіріп шығам, бірақ түсіністікпен қараймын, жұмыс оңай емес. Астана қаласы бойынша қар күреу жұмысына 2000-нан астам жұмысшы мен 1300-ден астам арнайы техника жұмылдырылды. 113 мыңнан астам жүк көлігіне тең 1,5 миллион текше метрден астам қар шығарылды. Бұрқасын мен қар тоқтағаннан кейін шақылдаған сарыаяз басталды. Ауа температурасы 43 градусқа дейін төмендеді. Көліктер қатып, кейбірі тіпті өртеніп жатты. Мамандар мұны аязды күні көлік иелері машинасын тез жылыту үшін түрлі қауіпті тәсілдерді қолданғанымен түсіндіріп отыр. Салдарынан көлігі түгел жанып кеткен жағдайлар да тіркелген. Елордада жыл басынан бері 8 автокөлік өртенген. Аяз кезінде көптеген көлік жүргізушілері автокөлікті жылытамыз деп аяз уақытында паяльный лампа немесе ашық оттарды, факелдарды қолданады. Ол дұрыс емес. Арнайы мамандарға жүгінгендеріңіз дұрыс деп айтқымыз келеді. Егер көлігіңізде өрт орын алса, яғни капотыңызда егер өрт болса, капотты ақырын ғана қолыңызбен ұстамай, орамалмен ақырын ғана ашып ұстап, өрт сөндіргіш, яғни өрт сөндіргіш құралымен өшіру керек. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше боранды күндері құтқару қызметі 1212 адамды құтқарып, 100-ге жуық автокөлікті қар арасынан сүйреп шығарған. Полиция қызметкерлері төтенше жағдай қызметтерімен және қорғаныс министрлігінің қарулы күштерінің әскери қызметкерлерімен бірлесіп 1212 адамды құтқарып эвакуациялады. Олардың 173-і балалар. Ал синоптиктер өңірлердегі ауа райының бұлай құбылуына солтүстіктен келген салқын антициклон себеп болды дейді. Салқын желдің оңтүстікке қарай жылжу себебінен еліміздің солтүстік-солтүстік батысында басталған аяз ақырындап оңтүстік-шығыс, оңтүстік өңірлерге ауысуда. Қазір еліміздің шығысы мен оңтүстігінде сынап бағанасы -30-ға дейін түсіп тұр. Холодный арктический антициклон. Суық арктикалық антициклон өз траекториясын республиканың шығыс оңтүстік өңірлеріне бағыттайды. Сол себептен жауын шашынсыз аязды ауа райы күтіледі. Тек республиканың солтүстік жартысында атмосфералық фронтальды бөлімдердің өтуімен қар жаяу бұрқасын күтіледі. Республиканың солтүстік батысында, оңтүстік шығысында тұман күтіледі.
Ауа райының бресе жылып, бресе суытып, күрт өзгеруі адам денсаулығына кер әсерін тигізет, дейді дәрігерлер. Айтуларынша метасезімтал адамдар көбеюде. Күн райындағы құбылысты әсіресе балалар мен әйелдер, отадан кейінгі адамдар, сондай ақ қарттар қатты сезетін көрінеді. Иммунитет төмен адамдар болатын болса, ол кісілерге ол жаңа қалыпты температураға организм үйренген, температураның тез көтерілуі, тез түсуі, иммунитет төмен кісілерге, ол сонымен қатар қосымша сырқат бар адамдарға, ол кері әсерін тигізуі мүмкін. Жалпы ата-бабаларымыз ерте кезден ауа райын өздері болжап, қай кезде жолға шығу керек, қай кезде қыстауға, қай кезде жайлауға көшудің уақытын білген. Жалпы қазақта нақты дәл айтады да, әрбір мынау бораға қатысты, орайына қатысты, мәселен, аяздың түрлері бар, үскірік аяз дейді, сақылдаған сары аяз деп айтып атады, қазір енді осы сақылдаған сары аяздың уақытында келген шығамыз. Сосын мынау ақпар көк болып деген сөз бар. Мәселен, мынау біз боранның алдында ауа райы жылып, еріді, санада мысалы солтүстік аудандарда қайтадан қатып қалды. Осы ақ қар көкіміз уақытша, дәл қазір уақыты. Кейбір адамдар мынау қар түссе, мынау қар қалың болып кетті деп кейде ренжіп жатады. Десе қалалық адамдар, ал мынау ауылды жерде тұратын адамдар кейде қуанып жатады да, қар қалың түсті, кейін мол шатын болды, жер құнарлы болатын болды деп. Мамандар қолайсыз ауа райында барынша сақтық шараларын естен шығармауды сұрайды. Боранды күні жабық жолға шығып, өміріңізді қатерге төгуден абай болыңыз. Енді тәртіпке бағынбай қолайсыз ауа райында жолға шыққан жүргізушілерге 103.500 теңге айыппұл салынып, 15 тәулікке дейін әкімшілік қамауға алынады. Ақбота Базарбай, Сараптаймыз. Арамызда бақсы балгерге баратындар әлі де бар көрінеді. Көз тисе де, суық өтсе де әйтеуір тәуіптерді жағалап кетеді. Жылан унан сорпа, таспақа етінен дәрі жасайтын емшілерді де байқап жүрміз, бірақ олардың бұл әдісі заңмен реттелген бе? Балгерлерге арнайы сертификат берілетінін білеміз, бірақ олар рұқсат қағазды ресми органдардан алмайды. Халық емшілері қауымдастығын артық көреді. Әйтеуір солардың ақ дегені алғыс, қара дегені қарғыс. Бір жылдары бізде тіпті халықтық медицинаға тыйым салуды көздегендер болған. Ал өзіңіз емшілерге сенесіз бе? Аружан Задабек осы тақырыпқа үңіліп көрген еді. Жылануынан сорпа, таспаққа етінен дәрі жасайды. Қазақ емшілері жан жануарларды түгендеп, сан ауруға емізеп жүр. Тарихта шөптен шипаз деп, дала кезіп дәрі жасаған тәуіптер бар екенін білеміз. Ал Шымкентте емшіліктің ерекше әдісін қолғалып, төзек тартып қалған талай жанның дертіне шипа тауып берген емші бар дейді жұрт. Ол желі қолданушыларына жыланның басын кесіп, оның алған видеосы арқылы танылды. Тәуіп суық жануардың етінен жасалған сорпа мың ауруға ем болады дейді. Қайнатып береміз денесіне. Сап-сары сорпа шығады, су сорпаны ішеді. Жыланның дертке ем екенін 66 жастағы Астана қаласының тұрғыны Маржан Шаймерденова да құптап отыр. Оның жүрегі жиі ауырыпты, тіпті бірнеше рет жүрек талмасы ұстаған. Ақжаулықта ана жаны қиналғаннан кейін медицинамен қатар халық еміне де жүгінген. Оған емші жыланның майы қосылған дәріс деп беріпті. Пайдасы тиді, жақсы болды. Мен өзі институт алдым да, содан жатып қалған, тұра алмай. Сосын әгін ішкеннен кейін сол әмінде қазір жүрім. Ауру айтып келмейді. Тұрғындардың біразы дерт мазалаған сәтте бірінші дәрігерге барамыз десе, енді бірі емшіге емделгенді жөн көреді. Халық еміне жүгінуге болады негізінде. Мысалы, адам жер ұшықтау деген бар мысалы. Балам балаға тіл көрсеген кезде, мысалы, дәрілермен емдей алмайсыз ғой. Ол бар негізінде. Мен оған сенемін. Кез келген көрінген әркімге жүгіне беруге болмайды шығар. Біреулер сынған аяқтарын салдырады, сондайларға талайын көріп есіп жүрміз ғой. Аяқсыз аяқтарын ақыр соңда кесіп тастаған иә. Ал өзін халық емшісімін деп таныстырған Омарбек Балтабаев қазір тәуіпке жүгінетіндер көбейгенін айтты. Бірақ медицина мен емшіліктің ара жігін ажыратып алған жөн дейді. Қазір де үйледі үйлеу емшіге де медицинаға арылады. Бір жағын айтарым, емшінің ем саласы, аурулары, емші емдейтін сала ол бөлек, медицинаның саласы бөлек. Қазір кім көп, емші көп. Қайсысы дерт жазатынын, қайсысы дертіңе дерт қосатынын білмейсің. Сондықтан мәдениет танушы Абылайхан Қалназаров ауру емдеймін дегендерді бақылауға алу керек дейді. Айтуынша 90-шы жылдары белсенділер халық медицинасын жүйелеп, ақ қарасын ажыратуға жет деген бастама көтерген. Алайда неге екені белгісіз, тоқтап қалды. Мемлекет бір реттеу, жүйелеу, оны бір құқықтық немесе бір
сапалық шеңберге келтіру керек. Мысалы, сертификат беру ма, немесе бір тізімге алу ма деген секілді. Өйткені бұл адам өмірімен, адам денсаулығымен байланысты нәрсе жеңіл қарауға болмайды. Мүмкін қайдан білеміз, сол емдомнан бір адамдар қайтыс болып кетіп жатқан шығар. Оны ешкім білмейді. Медицина әлде халық емшісі деп жүргенде, адамның ауруын онлайн жазатын тәуіптердің дәурені қалай басталғанын байқамай қалдық. Олар телефонның арғы жағында отырып ақ, шыққан қолды салады, дертіңе дауа табады. Қазір онлайн адам емдеймін дейтін емшілердің дәурені жүріп тұр. Әлеуметтік желіні ашсаң, қашықтан қабылдаймын деген көріпкелдердің санында шек жоқ. Солардың біріне хабарластым. Ол кісі менің алдын ала суретімді сұрады және төлем жасауымды сұраған еді. Ақша төленді, сурет жіберілді. Енді қазір хабарласып көреміз. Алдымен тілшілік тіршілігімді жасырып, иығым маза бермей ауырып жүр дедім. Сіз жауырыңыз жақпа, қатты жақпа. Сіз жауырыңыз ашу керек. Қазір маған бір стакан суды суып, сурет жіберіп жеңіз баттыққа. Мен сізге сол суды оқып беремін. Жасыратын жоқ, жауырыныңды онлайн ашып беремін дегенде біраз таңданып қалдым. Қызық мұнымен бітпеді. Беттің арын белге байлаған әйел, енді денсаулығын мазаламайтындай болу үшін ешкінің жүнін күйдіріп, жауырыныңа басты еді. Сонда ауруын бірден жазыладымыз. Ол үшін алдымен өзі айтқан ставкасын беруім керек. 10 000 теңге болады, 10 000 теңге. 10 000 теңге? Иә, 2-3 күнде емдеп шығамын. Ал белсенді Лаура Жексенбаева адамдар емшінің алдына өмірден күдер үзіп, өзегі талғанда көп баратынын айтты. Еміздеп тәуіп аралап жүргендердің көбеюі елдегі медицинаның нашарлығын көрсетеді дейді. Ең бірінші бұл білместік, білімсіздіктің белгісі. Себебі бұл біздің халық арасында медициналық сауаттылықтың өте төмен деңгейін көрсетеді. Бізде интернет желісіне кірсең, кез келген аурудың симптомын жазу арқылы, тіпті қандай дәрігерге жүгіну керек екендігін үйде отырып анықтауға болады. Қазақта тәуіптің жақсысы ауруға ауру жамамағаны деген сөз бар. Сондықтан емшілерден пайда бар ма, жоқ па, оны таразылау әркімнің өз еркінде ғана. Аружан Задабек, Бауыржан Жолдыбалин, сараптаймыз. Аптаны осылай түйіндедік. Алдағысын тағы сараптаймыз. Аман болыңыздар.